штаб құрылды облыста. Оған бүкіл біздің басқармалар басшылары және Нұр Отан партиясының Ақтөбе облысы бойынша бірінші орынбасары қатысты. Соған байланысты қазір кешегі хабар келгеннен бері облыста жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда бүкіл ақпарат құралдарына және интернет құралдары менен бүкіл жүйелер бойынша ақпараттар жіберілді. Оған республика бойынша арыспен бірге деген акцияға байланысты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оған енді облыс бойынша істелген қазіргі таңға істелген жұмыстар, ол қазір 2 фура 24 тонна азық түлік және балдарға қажетті құралдар дайын тұр. Бүгін қазір біздер сол түсіретін складтардың адрестерін анықтап жатырмыз. Себебі әр нәрсені, әр склад тағамдарды әртүрлі складқа түсіреді. Соған байланысты қазір бүгінгі кешке дейін ол техникалар жүріп кету керек Түркістанға. Жалпы Түркістан демеймін, Шымкент қаласына дейін барады. Арысқа әрі қарай жол жабық. Әзір сондықтан Шымкент қаласының бойындағы складтарға бәрі жиналады. Сосын әрі қарай керекті адамдарға адресімен сояқта құрылған штабтар, өздері штаб басшысы бар, штаб құрамы бар, сол өздері тарататын болады. Одан бөлек құрылыс материалдарының қажеттілігін сұраныс берген. Оған құрылыс материал бүгінгі таңға олар қайтадан сұраныс жасады. Мүмкіндік болса ақшалай беріп, біздер сол жергілікті жердің айналасынан өз керекті құралдарды өздеріміз сатып аламыз деген. Соған байланысты біздер бүгінгі таңға 20 миллион теңгеге құрылыс материалдарын дайындағанбыз. Оны енді ақшалай 5 миллион теңгесін енді қайтадан ақша қаржылай сұрағасын, біз қаржысын бүгінгі таңға 5 миллион теңгесін аударуға қазір тапсырма бердік, аударып жатырмыз. Енді бұл жұмысқа жалпы елде болып жатқан қиыншылық жағдайда қазақта жақсы қанатты сөздер бар. Көп жұмысы бірігіп көтерген жүк жеңіл, бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығар. Осы елде болып жатқан қиыншылықтарды бүкіл осы ақпарат құралдарын пайдаланып, жұртшылықты, кәсіпкерлерді, біздің мекеме басшыларын және жалпы қарапайым халықты қолынан келетін көмектерді беруге шақырамын. Оған біздің сайттарда және газеттерде адрестері, счеттары бәрі жарияланады. Бүгін газет ақпараттар бәрі жарияланып, халыққа жеткізіледі. Соған бүкіл елдегі азаматтарды, азаматшылардың бәрін шақырамын.